Мама, маған ше, мына ертегіні оқып беріңізші ұнатты. Кән ай мен күн дейді. Өткен заманда Айсұлу мен Күнсұлу екі қыз болыпты. Екеуі де сұлу екен бар ғой. Әдемі, түр десе түрі бар. Көз десе көзі бар. Мұрын десе мұрны бар. Ерні десе ерні бар. Екі Айсұлу мен Күнсұлу деген екі қыз болыпты. Бір күні Күнсұлу отырса, Далада доп ойнап жатқанда түстің тұспатын. Кән? Кән көрсетші. Енді? Тісің түсіп қалмай енді? Бетіме доп тиді. Енді не істейміз енді? Менің достарым тістерін жастықтың астына қойып, ұйықтаса, Зоня Паня келеді екен. Зумная фея. Зоня Фея келеді екен. Қойш соны, сенесіңдер ма? Мен сенбеймін. Райкош, сенші? Сен де сенбейсің ба? Азико, сенші сенесің ба? Мен ондайға сенбеймін. Біз бұрын бізде кішкентай кезімізде тісімізді лақтырып жіберетінбіз. Таудай болды. Иә. Зубная фея деген мен бірінші рет естіп тұрмын мен. Зубная фея өтірік болады. Өтірік бола ма? Иә. Шын мен өтірік сияқты. Темірлан, сен шынымен сенесің ба? Енді? Ертегі оқып отыра беріңіздер. Ал мен тісімді жастықтың астына қойып, ұйықтаймын, сосын маған Зоня Паня келеді. Зубная фея. Зоня Паня келеді. Сенбейміз оған. Райкош, мына шынымен ұйықтап жатыр ғой. Не істейміз біз өзіміздің ертегімізді оқып отыра береміз ба? Не істейміз? Анау шынымен ұйықтап қалды ғой. Мүмкін сен зубная фея болып келесің. Зубная фея болып киініп келсе, онда сен Сен сонда зубная фея болып киініп келесің ба? Иә. Азико доп ойнап отыр бізде. Ал Темірлан, Темірлан шынымен ұйықтап қалды ғой. Азико, қазір зубная фея келеді. Мә, зубная фея болып келді ғой. Мә, қандай әдемі көйлек, қандай коронасы бар екен. Енді ше, Темірланның астында несін алды, тісін алды, астына не қоямыз енді? Астына ақша қойықта. Онда әпкел онда ақша. Мә, қанау қанша теңге? Өзің жинап жүрген теңің ба, нау? Қанша? 200 теңгең бар екен ғой. Ма, осыны да Темірланның жастығын астына қойды, тісін ал. Темірлан ұйықтап жатсын, абайда оянып кетпесін. Темірлан ұйықтап жатсай? Астында өлі Темірлан кәдімгі ұйықтап қапты ғой. Тісін алдың ба? Енді жаңа тиініңді қырып қой ары астына. Темір ұйықтап отыр көрсек, түк білмей. Мә, фея енді сен ше фея болып Темірланды оятсай. Темірлан деп оятсай. Темірлан, Өлі Темірлан, саған зубная фея келді, қарашы. Сенің айтқаның орындалды. Мә, саған енді сен жастығың астығың көрші кәні сыйлық бар ма екен? Шынымен зубная фея бар екен ғой, мә, саған қырғын көп ақша беріп кетті, Темірлан. Енді сен тісіңді фея алып кетті өзімен бірге. Сен алып кетесің ба, фея? Сен фея тісіңді, ол тістердің бәрін не істейсің сен? тістердің бәрін далаға лақтырамыз, таудай болып өседі. Таудай болып өсе ма? Далаға лақтырып жүрсің сонда? Иә. Сөйтіп сен барлық балдарға өсіп келіп, сыйлық тастап кетесің сонда? Иә. Мә, күшті екен, бізге ондай сыйлық, ондай бермейтін еді ғой, біз таудай болсын деп лақтырып жіберетінбіз. Темірлан күшті екен, Ал енді феямыз кетті, үйіне қайтып бара жатыр. Темірлан,
феяға сау болыңыз десе. Sağ olun. Ya, çok mutlu. Сау бол, фея. Sağ olun. Сау бол.